Су энергетикалық ресурстарды тиімді әрі ортақ пайдалану үшін келісімге келген 5 мемлекеттің әлі де шешілмеген мәселесі бар. Ауруын ашық айтқан сала мамандары Түркістан облысында ағын судан тапшылық бар екен мойындайды. Дегенмен облыста ең өзекті мәселе трансшекаралық өзен бойындағы қоймалардағы су мөлшерінің артуы. Осы және өзге де проблемалар бүгін сала мамандарының басын қосқан жиында талқыға түсті. Түркістан облысын дамыту бүгінгі күннің басты талабы. Елбасы күлі түркі жұртына келмеген болған Түркістан қаласының су мәселесін шешуді сала мамандарына жүктегенді. Екі жыл ішінде ауыз су мен ағын судың жұмысын жүйелеу үшін Арал Сырдария бассейндік кеңестің 22-ші мәжілісі ұйымдастырылып отыр. Облыста су тасқының алдын алу үшін күнделікті су қоймалары мен өзен жағасы қадағалауға алынды, мониторинг жүргізілді. Дегенмен көрші елдердің су қоймасы Қазақстанның оңтүстігіне қауіп төндіріп тұр. Су тапшылығы анық сезіліп жүр, анық сезіліп жүр. Енді қазір мына судан кейін мына қыстағы тасқын судың ол енді биылғы жылда әлі прогноз болмамайды, біз көріп отырмыз. Мына Қырғызстандағы Тоқтағұл су қоймасында қазір таңда өзінің толып басқа 100% 103% болып тұр. Бұл деген сөз ертең аржағына жаңағы Тоқтағұл су келетін болса төмен қарай олар вынужден міндетті түрде жібереді. Көп су бізден бірден Шардара су қоймасы келеді төменгі, су қоймасы төменгі оңтүстік Қазақстан облысы, Қызылорда облысына кересінен тигізеді. Су ресурстарын тиімді пайдалану үшін мұндай мәжіліс жылына 2 рет ұйымдастырылады, бірақ одан оңып жатқан оспан жоқ. Шаруалар жыл сайын көктемгі егін науқанына ағын су таппай амалы таусылады. Бір қызығы, диқандар шаруасы тынып, егін егілген соң су деңгейі қайтартады. Әр мемлекеттің өзінің өзі үлесі бар, сол үлеске байланысты мынадай осындай лимит дейміз ғой, соны алады деген арнайы шешім қабылданады, бірақ өкінішке орай дұрыс айтып отырсыз, бұл жұмыстар өз жемісінде жүрмеуде. Жаңа айтқандай, жоғарыдағы негізі қазақта сөз бар ғой, жоғарыдағы су ішеді, аяқтағы у ішеді деген сияқты. Біз енді ең соңғы мына Шардара су қоймасы ең соңғы болғаннан кейін жаңа достық каналы бар. Осыларды біз бұл мемлекеттіаралық тұрғыда шешілетін мәселе. Арал арнасының тартылуы адамзат баласын алаңдатты. Қазақстанға ғана емес, тұтас Орталық Азия елдеріне үлкен экологиялық қауіп төндірді. Теңіздегі телегей теңіз проблема әлі де өзекті. Қазірдің өзінде Арал жерден 15 метр тереңдікке шөгіп кеткен. Теңіз түбінде қалған тұз ауаға көтеріліп, шекаралас аймақтардың тұрғындарына ауру сырқау тарқатуда. Мен мынау административный күшпенен су мәселесі шешу жағдай болмайды қазір. Тек қана қосылып, әр саланың, экономиканың әр саланың бір бағытта жұмыс істегендегіні тәртіпке келтіреміз. Сырдарияда қазір көріп отырсыздар ғой. Сырдарияда 37 миллиардқа қазір 50 миллиард алатын су пайдаланушымен тұтынушылар 4000 аузын ашып отыр қазір. Су жетпей жатыр. Осының шығу жолы қандай деген мәселе, осы бассейндік кеңесте шешіліп, ол қай жерде болмасын, төрт мемлекет бәрін бір қосу керек. Мәжілісте айтылған ұсыныстар 5 мемлекеттің Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Түркменстан және Тәжікстан мемлекеттерінің үкімет басшыларына жолданатын болды. Ғаламдық проблеманың оң нәтиже беруі уақыт еншісінде. Рабиға Бақтжанқызы, Руслан Тілеуберді, Ербол Мақашев, Тұран Ньюс.